халықаралық қозғалысы. Әлемдік рыноктағы капиталдар қозғалысының қазіргі жайы. Капиталдың халықаралық қозғалысы дегеніміз меншік иесіне табыс әкелетін елдер арасындағы капиталдың көші-қоны. Капитал өндіріс факторларының бірі, оның қозғалысы халықаралық бөлініске негізделген. Ақша формасындағы капиталдың мол қорының болуы инвестиция мен өндірістің кеңеюіне алғышарт болып саналады. Капиталды сыртқа шығару бұл құнның ақшалай немесе тауар формасында жүйелі түрде табыс табу мақсатында не болмаса басқа да экономикалық және саяси табыс табу мақсатында мемлекеттік шекара арқылы өтуі. Әлемдік рынокта қозғалыстағы капиталдар келесі түрлерге бөлінеді. Шығу көздеріне қарай. Ресми капитал мемлекеттік бюджеттен бөлінетін қаржылар арқылы шет елдерден тек үкімет шешімімен ғана берілетін немесе алынатын капиталдар. Оларға мемлекеттік қарыздар, займдар, көмектер, қайтарымсыз көмектер және сыйлар жатады. Жеке капитал. Жеке фирмалардың, банктердің, тағы да басқа мемлекеттік емес ұйымдардың шет елдерден алынатын немесе беретін қаржылары. Қолдану сипатына қарай. Кәсіпкерлік капитал. Қарыз капиталы болып бөлінеді. Мерзіміне қарай ұзақ, орта, қысқа мерзімді болып бөлінеді. Мақсатына қарай тікелей және портфельді инвестициялар болып бөлінеді. Тікелей инвестиция ұзақ мерзімді табыс табуға бағытталған және сол арқылы меншік құқығын немесе басқарудағы шешуші құқықтарды қамтамасыз етеді. Инвестиция мемлекеттің сыртқы қарызын құрамайды. Елде жаңа жұмыс орындарының көбеюіне, жаңа технологиялардың әкелуіне, сыртқы экономикалық байланысты тиімді жүргізуге әсер етеді. Инвестициялық позиция елдің шет елдердегі активтері мен шет елдіктердің осы елдегі активтерінің арақатынасы. Халықаралық инвестициялар және олардың экономикадағы орны. Қазақстанда шетелдік инвестиция салудағы алғашқы орында ақш барлық инвестициялық түсімдердің 34,5% құрайды. Ұлыбритания 13,3, Оңтүстік Корея 10,3, Италия 5,6 және Ресей 2,4% құрайды. Шетелдік инвестициялардың салалық құрылымы бойынша бөлінуі: мұнай өндіру алғашқы орында 60%, газ өнеркәсібі 5%. Қара металлургия, тамақ өнеркәсібі 5%, түрлі түсті металлургия 10%, басқа да салалар 15%. Капиталды экспорттау себептері: технологиялық басымдылық, жұмыс күші біліктілігіндегі басымдылық, жарнамадағы басымдылық, экономика ауқымы және корпорация көлемі себепті. Капиталды импорттау себептері: технологиялық жеткіліксіздік, жұмысшы күші біліктілігінің төменгі деңгейі, капиталға қажеттілік, өндіріс шығындары, рынок көлемі, ішкі тауар рыногын қорғау деңгейі. Тікелей инвестицияларды мемлекеттік қолдау әдістері: мемлекеттік кепілдік беру, шетелдік инвестицияларды сақтандыру, инвестициялық дауларды реттеу, екі жақты салық салуды болдырмау, әкімгершілік және дипломатиялық қолдау. Халықаралық корпорациялар қызметтері. Халықаралық корпорациялар дегеніміз әлемнің әртүрлі елдеріне тікелей инвестиция салушы ірі корпорациялардың құрылымдық ұйымдастыру формасы. Халықаралық корпорацияның негізгі екі түрі бар. Бірінші – трансұлттық корпорация және көпұлттық корпорация. Халықаралық корпорациялардың қызметін айқындайтын негізгі белгілері: бір жылдық айналымы 100 миллион доллардан астам болуы керек. Кемінде 6 елде филиалдардың орналасуы. Шет елдерде сатылатын тауарлар көлемінің пайыздық үлесінің мөлшері. Ең жиі тараған түрі ол трансұлттық корпорациялар. 20-шы ғасырдың 90-шы жылдарының ортасында әлемде 37 мың трансұлттық корпорация болды. Олардың әлем бойынша 206 мың филиалы қызмет жасаған. Трансұлттық корпорация әлемдегі өнеркәсіптік өндірістің 40%-ын, халықаралық сауданың 50%-ын өз бақылауында ұстайды. 90-шы жылдары оларда 73 миллион қызметкерлер жұмыс істеген. Мысалға, General Motors корпорациясында 647 мың адам, Siemens 379 мың адам және тағы басқа әлемдегі 10 трансұлттық корпорациялар жылдық айналымы 100 миллиард доллардан асты. Олардың үштен бірі ақыштыкі, 6-сы Жапония, біреуі Еуропаныкі. 500 ірі трансұлттық корпорациялар әлемде өндірілетін электротехника мен химия өнімдерінің 80%-ын, фармацевтика өнімдерінің 95%-ын, машина құрал жабдықтарының 76%-ын өз бақылауында ұстайды. Трансұлттық корпорацияның қызмет етуінің тиімді жақтарын айтсақ, өндірістің тиімді орналасуына ықпал етеді. Ресурстардың барлық түрінің тиімді бөлінуіне ықпал етеді. Жаңа тауарлар мен технологиялар тез таралады. Трансұлттық корпорациялар бәсекелестікті күшейтеді. Тиімсіз жақтары:
Трансұлттық корпорация салық салу жөніндегі ұлттық заңдылықтарды мойындамауы мүмкін. Монопольді жоғары бағалар орнатуы мүмкін. Қабылдаушы елдің табиғи және еңбек ресурстарын ысыраппен жұмсайды. Қазақстандағы трансұлттық корпорациялар Samsung, Lukoil, Eni Group, British Gas және тағы басқа.